Енді төртінші сифатын айтады. Уәлләзина хум ли фуруджихим хафизун. Сондай олар, төртінші сипаты, зинадан аулақ болады, ауыраттарын сақтайды дейді. Міне қараңызда. Зина ол шариғатымызда қайтарылған нәрсе. Алланың тыйым салған ісі. Ең үлкен күнәлардың бірі. Міне Алла субхана тағала Құран-ы Кәрімде айтады, өлексе қан шошқа етіне байланысты келген кезде харам деді. Сендерге шошқа еті, өлексе қан харам болды деді. Ал енді зина мәселесіне келген кезде харам деп айтқан жоқ. Не деп айтты? Уәлә тақрабу зина деген. Зина харам. Бірақ Алла субханауа тағала харам деген сөзді әкелген жоқ. Керісінше одан ауқымы кең жақындама деген сөзбен келтірді. Көрдіңіз бе? Егер зина харам деген кезде ерлі заңсыз ерлі зайыптылар жаңағы заңсыз ер мен әйелдің жақындасып бір-бірімен жұптасқан кездегі жағдай ғана харам болып, қалған ұстау, сипау, басқаның барлығы харам болмай қалатын еді. Сондықтан Алла субхана тағала не деді? Сендерге зина харам деген сөзді әкелген жоқ. Сендер зинаға жақындамаңдар деді. Жақындамаңдар деген сөз келгеннен кейін сөйлесу, сипау, ұстау, сүйісу соның барлығы кіріп кетеді. Сен нек заңсыз біреуді былай ұстайтын болсаң, сенкі зина. Сен анау жаңағы ұятсыз фильмді көрсең, зина. Сен ойлап қамау керек зина деген анау нәрсе деп. Адамдардың көбісі ойнайды зина деген сол деп. Алла тағала зина харам деген кезде соны ғана біз түсінсіз харам болатын еді дейді да, бірақ Алла тағаланың хикметін қараңыз. Уәлә тақрабу зина деген сөзді әкелді. Сендер зинаға жақындамаңдар деді. Көрдіңіздер ме? Сонтан ханафи мазхабында не дейді? Ан-назару биш-шахва дейді. Егер дейді әке бір адам дейді, бір ер адам, бір қызға шахват көзімен қараса дейді, әлгі қыз баласына үйлену харам болады. Ұстау дейді сосын. Қызым мұнда кеш деп жаңағы жайлап тұрып, сездірмей тұрып, шахватпен анан сипап алған болса, баласына ана қыз харам болып қалады. Біздің имам Абу Ханифаның көзқарасында. Үйткен ол қарау қарам. Сонтан Алла субхана тағала бірінші сипатын не деді? Ақыретте Фердаусқа кіретін момындардың намазды қорқынышпен оқиды. Бос сөздерден аулақ болады. Зекеттерін береді. Және зинадан сақтанады деді. Сонтан да пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам не деді? Егер адам тілімен ауратына ие болатын болса, ол адамның жәннатқа кіруіне мен себепкер боламын деді. Екеуі де осы жерде айтты. Тіл ол жаңағы бос сөзден аулақ болу, ал екінші ауратына ие болу ол жаңағы ұятты жерін сақтау. Сонда мен жерде не деді? Уәллазина хум ли фуруджихим хафизун, өзінің ауратты жерін сақтайтындар. Сен тіпті зина самасында барып былай шешініп тастасаң харам. Алла тағала оны сақта деп тұр. Сондан адам жаба түсу керек. Қай жер аурет деп есептеледі, сол жабық болу керек. Сен құр жасау емес ол жерде. Тіпті бұл жерде сақтау да тұр. Ана бір адамдар бар, ұяттан безген. Анау, шалбар болмаса бір шортик киіп алады, жаңа кіндігінен төмен жаңағы түгі көрініп тұрады. Ұятың қайда сенің? Үйіңде ана қарындасың бар, туыстарың бар емес пе? Ер адамның шариғаттағы ауретті кіндіктен дізеге дейін жабық тұру керек. Сонтан Алла субхана тағала бұл жерде тек зинаны ғана емес, ауреттерін сақтаушылар дейді. Ауретін жабып жүру керек адам. Енді айтады: "Илля аля азваджихим ау ма малакат айманухум фа иннахум айру малумин".
Ал енді кімде кім өзінің құдай қосқан некелі жарына барып жатса, немесе өзінің қол астындағы бір күндеріне барып жатса, оған сөгіс жоқ дейді. Сондықтан бұл жерде адам баласы бүтіндей сақтанып, бүтіндей жаңағы жыныстық қатынасқа бармай қою деген сөз емес. Алла тағала харам болған нәрсені дейді. Ал енді өзіңнің әйелің болған болса, құдай қосқан жарың некелі, оған барасың. Сондықтан Алла ескертіп кетті. Сондай әуратты жерлерін сақтайтындар. Ал енді кімде кім өзінің заңды әйелі немесе қолындағы күн қызға барып жатқан болса, оған айып жоқ дейді. Фәмән ибтаға уара зәлика фәуләйха хумул ғадун. Ал енді кім осының тысында өзінің заңды құлы жаңа сатып алған немесе өзінің некелі әйелінен тыс басқа жағдайға баратын болса, бұл шектен шығушы дейді. Бұл шектен шығушылық дейді, Құдай сақтасын. Құдайдың жазасы түсет ондайларға.